Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Эфирде Талбестік балалар хабары. Бүгінгі бағдарламамызда біз Сәкен Жүнісов атындағы нөмірі 18-ші мектеп-лицейде өтіп жатқан жазғы мектептің жұмысымен танысатын боламыз. Жазғы мектептің ерекшелігі, онда не оқушылар немен айналысады екен, осы және өзге де сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Инше назарларыңыз бізде болсын. Жаз мезгілінде балалардың демалысын дұрыс ұйымдастыру мақсатында еліміздің білім беру ұйымдарында 26 мамырдан 17 маусымға дейін оқушылардың білімін арттыру мақсатында жазғы мектеп жұмыс істеуде. Ал 1 маусымнан 27 тамыз аралығында 7 мен 13 жас аралығындағы балаларға арналған жазғы лагерлер ашылмақ. Көкшетау қаласында орналасқан Сәкен Жүнісов атындағы нөмірі 18 мектеп-лицейде өтіп жатқан жазғы мектепке жүздеген бала келіп жүр. Сәкен Жүнісов атындағы номер 18 мектеп лицейінде 26 мамыр 17 маусым аралығында ата-аналардың өтініші негізінде және оқушылардың білім жетілдіру және жыл бойы жіберілген олқылықтарға байланысты сол мақсатта мектепте жазғы мектеп ашылды. Жазғы мектепке бастауыш ортаңғы буын және 10 сынып оқушылары қатысады. Жалпы 400-ден астам оқушылар білім алуда. Сабақтар дәстүрлі емес форматта өтеді. Мектеп формасы сақталмайды. Еркін формада келеді балалар. Сабақтың ұзақтығы 40 минут. Бастауыш сыныпта 3 сабақ, сағат 9-да басталады да, 11:30-да аяқталады. Ал ортаңғы буын және 10 сынып оқушылары үшін сабақ 9-да басталып, сағат 12-де аяқталады. Екінші сабақтан кейін үзіліс 15 минут, сол уақытта оқушылар таза ауаға шығып, қозғалыс ойындарын жүргізеді мұғалімдер. Оқушылар осы жазғы мектепке белсенді қатысады және бұл оқушыларға өте ұнайды сабақтары. Жазғы мектепте 1 сынып оқушылары өткен тақырыптарды қайталап, түсінбеген тұстарын мұғалім түсіндіріп, сабақ ойын форматында ұйымдастырылуда. Мен 1 сынып мұғаліммін. Балалар саны бізде жазғы мектепке келетін балалар саны 25-ден асады. Күнделікті сабағымыз 40 минуттан өтеді. Сабақтың арасында 15 минуттық қоңырау, сол қоңырау кезінде балалар әртүрлі ойындар ойнайды. Сабағымыз өте қызықты өтеді деп ойлаймын. Күнделікті әртүрлі тапсырмалар дайындалады. Балалардың қызығушылығын ояту үшін күнделікті бізде әртүрлі ойындар ұйымдастырылып, балалардың жаңағы сабаққа деген көзқарастары артады. Балалар өте белсенді, аулаға шығып ойнайды. Бүгін енді ауа райына байланысты балалар сыныпта ойнап жатыр, бірақ далаға шығып әртүрлі ойындар ойнап жатады. Бастауыш сынып оқушылары үшін сабақ негізінен ойын форматында өтеді. Балалар сабағы оқу жеңіл әрі өте қызықты дейді. Жазғы мектепте көп нәрселерді үйрендік. Білмеген тақырыптарымызды, көп ойындар ойнадық, далаға шығып сабақ үйрендік, мектепте де, сыныпта да сабақ үйрендік. Жазғы мектеп күшті өтті, керемет өтті. Біз жазғы мектепте көп нәрселерді өттік. Қалып қойған, білмей қалған нәрселердің сабақтарды өттік, қайталадық, жазуымызды дұрыстадық. Далаға шығып ойнаймыз, далада барлығын зерттеп, соларға қарап сурет саламыз, ойнаймыз. Қызықты нәрселер. Сабақ ойын түрінде өтеді. Мен осы жазғы мектепке барамын. Жазғы мектепте біз оқимыз, түсінбеген тақырыпты қайталдан жеке мұғаліммен қайталаймыз. Сабақтар өте қызықты өтеді. Мұғалімдермен біз кино көреміз және оны талдаймыз. Дене шынықтыруда біз футбол, волейбол, баскетбол ойнаймыз. Жазғы мектеп өте қызықты. Бізге баға қоймайды, жұмысын бермейді. Біз ыңғайлы формада жүре аламыз. Жазғы мектепте мен достарым, мен сыныптастарым да барады. Мен жазғы мектепте қалғаным өте қонышты. Жазғы мектеп еліміздің барлық білім ұйымдарында ұйымдастырылуда. Оқушылардың сабаққа қатысуы өз еркі. Жазғы мектепке келу үшін баланың ата-анасы өтініш білдіреді.
Мен өзім 5-ші әл және 5-ші агласына сабақ беріп жатырмын. Жазғы мектептің ерекшелігі бұл олқылықтарды толықтыру. Балалар уақытында келіп, балаларға өте ризам, себебі білім алам деп, олар өздерін осында келіп жүрмей көріп отсыздар. Сол сабақ бұрынғыдан ерекше сабақ, дәстүрлі емес сабақ, ойын сабақ, рольдік сабақ, панорамалық сабақ, конференциялық сабақтар жүріп жатыр. Балалар барлығы қызығып сабаққа келіп жүр. Өздеріңіз көріп отсыздар, қазір міне жұмыс істеп жатыр. Балалар, біз мысалға қазақ тілі сабағында біз фонетикадан түсінбеген тақырыптарды біз ойын ретінде, дыбыстық ойын ретінде жұмыс жүргіземіз. Ал әдебиет сабағында өткенде біз рольдік ойын ойнадық. Яғни біз Киркулатты Кендебайды өттік та, сонда сол Киркулабайдың Киркулабов сөйлейді, одан кейін Тайбур, сол өзінің жылқысы туралы сөйлейді, немесе оның Қазанғаба кесі болып, әркім рөлге кіріп, өзі сөйлеп, сөйтіп жатыр. Әлі бір жұма болды, мен екінші жұмаға біз аяқ бастық, балалар қызығушылықпен келіп жүр. Үй тапсырмасы берілмейді, жай өздері осы класта жұмысты істейді. Жазғы мектептің негізгі мақсаты пандемия салдарынан білім саласында туындаған олқылықтардың орнын толтыру және білім сапасын арттыру. Жазғы мектеп бағдарламасына алшақтықты жою пәндері бойынша оқу сабақтарынан басқа жобалық және ғылыми зерттеу жұмыстары, зертханалық жұмыстар, сыныптан тыс жұмыстар, спорттық шығармашылық іс-шаралар мен экскурсиялар, ашық ауадағы іс-шаралар кіреді. Бүгінгі хабарымызда біз өздеріңізді Сәкен Жүнісов атындағы нөмірі 18-ші мектепте өтіп жатқан жазғы мектеппен таныстырдық. Алдағы бағдарламамызда өзге білім ошақтарының жұмысын көрсететін боламыз. Әзірге біз өздеріңізбен қоштасамыз. Эфирде келесі кездескенше. Аман сау болыңыздар!